Алматыда 17 сейсмикалық станция пайда болады. Бұл туралы премьер-министр Әлихан Смайылов сенат депутаттарына берген жауабында айтты. Бұндағы мақсат тосыннан болатын табиғат апатына барынша дайын болу. Оған қоса арнайы жол картасы қабылданған. Оның аясында қандай жұмыстар атқарылады? Елімізде құрылғалы жатқан ұлттық сейсмологиялық бақылау және зерттеу ғылыми орталығы немен айналыспақ? Тақырыпты толығырақ Жадыра Омаржан жалғастырады. Енді елімізде сейсмологиялық сұрақтарды егжей-тегжейлі зерттейтін ұлттық орталық құрылмақ. Шамамен қаңтар айының аяғында ашылады деген жаңа ұйым екі мекеменің бірлескен күшімен іске қосылады. Алматыдағы сейсмология институты мен сейсмологиялық тәжірибе тәсіл экспедициясы бірігіп ұлттық орталық құрмақ. Осыған дейін түрлі мекеменің қарамағында болып келген экспедиция осылайша өз орнын табады дейді мамандар. Интеллектуалды және ғылыми техникалық мүмкіндіктерін бірлестіру арқылы еліміз қойып отырған сейсмология саласында қойылып отырған талаптарды, мақсаттарды бірлестіре отырып тез арада жақсы деңгейде шешуге мүмкіндік береді. Мәселен, Алматының сейсмикалық картасы соңғы рет 2017 жыл жаңартылған екен. Оның қажеттілігі сол, қала құрылысы кезінде жер сілкінісі қаупы бар аймақтарда биік ғимараттар салуға рұқсат етілмейді. Ал діттегені бір қос мекеме қосылса, болашақта орасан зор еңбек атқарамыз, дейді сейсмология институты директорының орынбасары. Олар енді республика бойынша осындай маңызы зор карталардың барлығын жаңалап шықпақ. Болашақ орталық осы еліміздің сейсмикалық қауіпті өңірлерінде сондай аудандастыру, әртүрлі деңгейде аудандастыру картасын жасау. Бұрындары сейсмология институты Қазақстан Республикасы территориясын жалпы сейсмикалық аудандастыру картасын бір 5 миллиондық масштабта жасап шығарылған. Ол да құрылыс ережелері құрамда бөлігі ретінде енген. Болашақта біз басқа сілкініске қауіпті аймақтар үшін нақтыланған сейсмикалық аудандастыру картасы және ірі елді мекендер үшін шағын сейсмикалық аудандастыру картасы жасалады әртүрлі масштабта. Бұл медиа сейсмология станциясы. Мұндағы туннельде сезгіш датчиктер орналасқан. Ондағы сезілген өзгерістер бірден орталықтағы станцияға беріліп отырады. Мамандар тәулік бойы жұмыс істейді. Олар түрлі өзгерістерді бақылауда ұстайды. Өкініштісі, қолда бар құрылғылардың жер дүмпулерін алдын ала болжауға мүмкіндігі жоқ. 2023 жылы жаңа 17 осындай станция орнату жоспарда бар. Ел премьер-министрі Әлихан Смайыловтың айтуынша, былтыр Алматыда 11 станция салуға жергілікті бюджеттен 547 миллион теңге бөлінген екен. Жетсіліксің бәрін қаяқты болды, тек қана бізде бір жаман жері болып өткен ең ғана бәрі тіркеледі, соң бәрін жазып, соң неге отырамыз. Мұна жерде компьютерде әр секунд сайын жердің қозғалысын жазып отырады. Егер бірай экстренный случай оқпаса, мысалы земетрясение болса, срочный, біз оны 10-15 минуттың ішінде оборот жасап, орталыққа жіберіп отырамыз. Жаңадан құрылатын ұлттық орталықтың алға қойған мақсаты көп. Республикадағы күшті жер сілкіністерінің пайда болған аймақтарында болжам жасау. Әсіресе маңызды нысандарда сейсмикалық қауіпті бағалау. Осындай кешенді ғылыми жұмыстар жалғасын табады. Жаңа құрылғылар алуда жоспарда бар. Жадыра Омаржан, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.